Кешар қадырлы көрермен, өткен күндері Түркияға көмекке кеткен қазақстанды құтқарушылар елге оралды. Енді Түркияның үш өңірінде іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізу барысында Қазақстан құтқарушылары 7 адамды құтқарды. Қаза тапқан 88 адамның оның ішінде 10 баланың денесін шығарған Түркиядағы зілзалаға қатысқан қазақстандық құтқарушылар күйінішімен, сүйінішімен бөлісіп айтып жатыр. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіне барды, президент жанындағы сол жерде біраз ақпараттарын бөлісіпті. Біз көрдік, овчарка тұқымдас ит дейміз ғой. Яғни сол иттің тіпті сол жердегі барған кәдімгідей біраз әрекеттерімен бөлісті. Ал біз енді оларды бірінші кезекте сол құтқарушы азаматтарды қолдап, құрметтеп жасаған еңбектерін бағалай білуіміз қажет. Тек қана сөзбен емес. Сөзбен әрине ол жақсы. Олардың жұмыстарына баға беруіміз керек, және олардың поощрение дейді ғой, былай орысша айтқан кезде. Яғни оларды қолдап, қаржылай болсын, материалдық жағдайларын жасап, тіпті киімдеріне қатысты да сұрақтар туындап жатты біздің құтқарушылардың. Жылы киімдеріне қатысты да сүне киіп жүрген. Қаншама сұрақтар болды. Енді бүгін біз осыларды талқылайтын боламыз. Студияда сіздермен әдеттегідей Ерболат Мұхамеджан, студия қонақтары Қабылтаев Ерден, Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының бас құтқарушысы. Сіз барып келдіңіз, иә? Да, мен барып келдім. Арифжанов Султан, төтенше жағдай министрлігі азаматтық қорғаныс және әскери бөлімдер комитетінің басқарма басшысы. Мен. Қандай басқарма, немен айналысады? Азаматтық қорғаныс іс-шараларын жоспарлау. Аманқұлов Данияр, өрт сөндіру мамандандырылған бөлімшесін басқарған маман бұрынғы. 10 жыл бұрын сосын жұмыстан шығарып жүрген, былай айтқан кезде. Солай айтайық, шығып қалған деп айтпай, шығарып жүрген. Ахметжанов Серікбай, төтенше жағдайлар министрлігі, апаттар медицинасы орталығының фельдшері. Сіз де барып келдіңіз? Барып келдім. Түркияға. Сонымен қатар бізде скайппен байланысты Гасанов Зөелхан, азаматтық қорғаныс майоры, төтенше жағдайлар министрі, Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаменті, өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мекемесі ПЧО-ның бір қарауыл басшысы. Бұл кісі бар келді ме? Жоқ. Бұл кісі бұрын істеп кеткен кісі ме? Зөелхан деген азамат, естіп тұрсыз ғой. Мен бүгінгі таңға дейін жұмыс істеп жатырмын осы салада. Түсінікті, түсінікті. Сіздің дауысыңыз, сіз ар жақ телевизорды қосып қойдыңыз ба, түсінбедім. Дауысыңыз андай эхомен естіліп тұр, сондықтан дауысын басып қойсаңыз. Қараңыздар, тағы да бір ақпаратты айта кетейік. Міне 16 минут қана шықты ақпарат. Батыс Қазақстан облысында қатты екпінмен қонған авиақұтқару тікұшағында 4 адам қаза тапқан. Бұл туралы енді авиация, азаматтық авиация комитеті кейінгі мәліметтер бойынша төтенше жағдайлар министрінің іздеу тобы тікұшаққа жеткен авиациялық оқиға салдарынан 4 адам қаза тауып, 2 адам зардап шеккен дейді. Енді бізде осындай ситуация, бір жағынан жақсы ақпараттарды айтқым келеді, екінші жағынан осындай ақпараттарды орын алып жатыр. Енді барлығымыз білеміз, Газиантеп қаласындағы жойқын жер сілкінісі салдарын жоюға жұмылдырылған Қазақстан құтқарушыларының бірінші тобы елге аман есен оралды. Сіздер оралдыңыздар, қош келдіңіздер. Енді шын айту керек, ерліктеріңізді жоғары бағалайды, халық өз бағасын беріп жатыр әрқашанда. Әсіресе біздің жалпы құтқарушыларға қатысты халықтың, мен байқаймын, алғысы өте зор. Бірінші сұрақ мынандай. Султан мырза, Түркиядағы зілзала болған аймақтарды жалпы саны қанша арнайы техника және құтқарушы жұмыс атқарды? Жалпы сол жақтағы материалды жабдықтау қаншалықты оларда? Сіздер енді бардыңыздар ғой, көрдіңіздер, иә? Тек біздің өзіміздің ол жақтағы жасаған жұмысымызбен бөліспейік. Қаншалықты оларда, орысша айтқан кезде, организован, ұйымдастырылған процесс? Сол туралы айтып бөлсесіз бе ойыңызды? Рахмет сұрағыңыз үшін. Біз Сұлтан, сіз бардыңыз ба? Иә, мен бардым. Сіз де бардыңыз, иә? Сіз айтып бөлсеңізші осы ақпаратты. Осы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы бойынша біздің арнайы топ құрылып 100 адам шықты Түркия қаласына, Түркия Республикасына. Сол барған соң сол кризистік дағдарыс орталығы құрылған. Осы Түркияның құтқарушыларымен сол өте
жақсы ұйымдастырылған жұмыс. Оларда, я, оларда. Жұмыс, я. Байқалып тұрды ма, сез, сез бірден көріңіздер? Я, олар өте сапалы, өте салмақты, өте... Оперативті жағынан қалай? Оперативті жағынан өте жақсы, жылдамдығы өте жақсы. Осы кризисті... Мен байқағам, себебі, Султан Мырза, ойыңызды бөлейін, тек енді Қазақстаннан барған жоқ құтқарушылар. Мысалы, Қытайдан да барып жатты. 80 мемлекеттен барған. 80 мемлекеттен келді. Олардың бәрін бір уақытта әр жерге жіберу үшін кәдімгідей уақыт арнайы, келді. Арнайы кризистік... Аудармашы керек мысалға. Дәл солай. Арнайы кризистік дағдарыс центр орталық құрылған болатын. Соның ішіне сол кризистік дағдарыс орталығына құрамына 28 мемлекеттік орган, Түркияның мемлекеттік органдары жоқ, біздік емес, олардың. Өздерінің. Өздерінің құрамына кірген. Олар бүкіл организацияды, бүкіл жұмыстар, ұйымдастыру жұмыстарын өздері мойындап, өздері уақытымен, да, уақытымен қай жаққа, кім, қандай топ, қай мемлекеттің тобы, бару қандай ұшақпен келді, қай уақытта келді, қай жерге бару, немен бару, сон барған жеріне немен қамтамасыз етіледі, қандай объекттер жұмыс істейді, кіммен бірге жұмыс істейді, қанша адам бар, жоқ па, соның бәрін, мәліметтерін бәрін жинап, и бізге берген. Сол үшін бізде де бізге осы жұмысты ыңғайлы болды соны. Біздің жұмыстарымыз. Жалпы қанша арнайы техника оларда жұмылдырылды? Шамамен санын білесіз бе сол кезде? Бір ғана мысалға бір қаланы айтатын болсақ, осы қаланың өзінде біздің қалада, иә, мысалы барған қала. Да, біздің қалада бір Нұрдаги деген қалада болдық. Нұрдаги. Аха. Сол қалада болдық. Біздің объектте біз түрік халқына, который қасымызда жүрген адамдарға, біз көмек ретінде олардан сұрадық. Біз айттық, осында бізге техникалар керек, экскаваторлар керек, автокрандар керек деп. Олар кісі бізге соны тауып әкеліп. Тез тауып қалды, иә? Тез тауып берді. Сол жерде 4-5 экскаватор жұмыс істеді, 5-6 КАМАЗ-дар, ауыр жүк машинасы тұрды бәрі. И скорый қызметтері тоже тұрды. Біз жұмысымызды тұратқан жоқпыз. 24 сағат жұмыс істеді. Яғни сіздерге өте ыңғайлы болды. Ыңғайлы болды. Яғни бүкіл жағдай жасалып тұрды. Ерден Мырза, өзіңізге сол сұрақ бастайын деген, мен сіз енді Қазақстаннан 101 құтқарушы болды, иә? Барған. Құтқарушылардың жалпы айтуынша үздіксіз 24 сағат жұмыс істеген. Демалып, ауысып, кезекпен, иә, 24 сағат бойы жұмыс істеген. Тек 3-ші күннен бастап 4 сағаттан демалған. Жалпы ақпарат бойынша 16 сағаттан. Жалпы біздің құтқарушылар мұндай жағдаймен тәжірибеде бірінші рет кездесіп отыр ма? Мұндай тәжірибе бізде енді бірінші рет қой. Бұндай шет мемлекетке шығу, ол да бізде бірінші рет. Жалпы осындай тек қана шет мемлекетке шығу емес. Енді бұндай жағдаймен. Бұндай 2007-де Қарағандыда болған, ол бір үй ғана құлаған. Құлағанда бір подъезд құлаған. Сол кезде біздің жігіттер опыт кішкене сол жерден алынған. 17-те қателеспесем, иә? А, 2017 сол жылдары. Точно датасын білмеймін. Иә, иә, иә. Енді осы жерге барғанда біз енді дайын болып бардық деп ойлап отырмын енді. Өзіміз енді как жұмыс теориясын білеміз былай. Енді практика сол жақта көрдік. Қандай қиындықтарға кездестіңіздер? Қиындық дегенде, ашығын айтыңызшы. А? Қиындық дегенде қиындық енді бізде не ғой енді завалдың арасына кіру. Қалай? Сол завалдың арасында. Үйімдің ішінде. Да, үйдің арасында вот кішкене нелеп. Соның арасына кіріп, сосын адамдарды дауыстарын есту. Сол дауыстарын естідіңіздер, иә? Да. Сол кішкене қиынға нетілді. А так басқа жағынан бәрі. Ана қазақстандық қайтыс болған азаматтар, ана Мирус Құрмашев бар, сол азаматтарды Қытай қаласында. Иә, иә, иә. Соларды кімдер құтқарды барып? Құтқарды дегенде ненің үйіндінің астынан алып шықты? Қазақстандық па? Қазақстандық. Біздің топ. Негізі кешігіп барды ма негізі? Жоқ, ол анықталғаннан кейін бірден. Анықталғаннан кейін арнайы топ бөлінді. Осы Газентіп қаласына, қаласынан Хатай қаласына дейін 200 шақырым. Сол жетіп барып, сол құтқару жұмыстарын ұйымдастырып, сол. Басқа әсерлеріңізбен бөлісе аласыз ба сол жердегі болған? Әсерлер енді адамдарды құтқарып шығарғанда қандай, иә? Да. Ол сол бір қуанышты әсер болды. Содан кейін өзі 3-ші күннен басталды ғой өзі. Қайтыс болғандар шығарды. Да, қайтыс адамдар шығара бастады, уже 3-ші күннен уже солай уже иістер шыға бастады. Сол кезде вот тоже ана жерде қаншама туыстар, бауырлары тұрады. Сол кісілердің енді жылағандары
енді айқылағандары жүрекке қатты тиеді. Өте қиын психологиялық, эмоционалық жағдайды. И күн сайын 3-4 рет авторшок болады. 4 балл, 4,5 балл, 5-ке баллға дейін. Біздің мысалға, біздің жалпы құтқарушылармен, азаматтармен жалпы психологиялық көмектер бар ма сіздерді осы психологтар мақта жұмыс істейтін? Осы арнайы топ құрылған кезінде? Жоқ, одан бөлек. Мен жалпы сіздерде мысалы әрбір бөлімшелерде бар ма солай жұмыс істеп тұратын? Арнайы специалистер бар, психологтар. Олармен тренинг өткізіледі, психологический разгрузка дейді ғой, осындай ұйымдастырылып, бекітілген жоспар бойынша өткізіледі, жүргізіледі, тест тапсырамыз, психоустойчивость дейді, соны бәрін анықтаймыз, осындай жұмыс жүргізеді. Түсінікті. Бізде қазір байланыста Гасанов Зуэльхан Мырза. Есіп тұрсыз ғой? Зуэльхан Мырза, есіп тұрсыз ба? Енді бізден алыстап кетті ғой. Сіздің микрофоныңыз өшіп қалды. Енді естіліп тұр, иә. Енді қараңыз, жалпы алпыс... Сіздерді көріп жатқан жоқпын. Жақсы, жақсы. Енді сіз көрмейсіз, біз сізді көріп тұрмыз ең басы. Бірақ пікіріңізді айта берсеңіз болады, біз естіп отырмыз. Түркиядағы зілзала болған аймақтарға барған құтқарушыларымыздың енді техникалық жабдықталуы, арнай киім-кешектерінің сапасы, сын көтермеген кейбір видеолардан біз байқап қалдық, пікірлер жазылып жатты. Тіпті киімдер жыртылып, қолдарында кейбір ұсақ түйек саймандар да болмай жатты деген ақпараттар болды енді. Осы құтқарушылар киетін арнайы киім мен жабды қолданатын техника әлемдік стандартқа, жалпы халықаралық стандартқа сай деуге бола ма? Жалпы материалдық, техникалық қамтамасыз етілу жағынан қандай баға береді? Себебі жақында біз президенттің осы Астана қаласындағы объектіге барған кезде де өзінің пікірін естідік. Жағдайлар жасау қажет екеніне қатысты. Иә, бұл сұрағыңызға өте рахмет. Дұрыс қойылған сұрақ. Енді біріншіден қанша болғанымен бұл Түркияға барып келген жігіттерге біздің құтқарушыларға айтар алғысым өте көп. Бұлардың барып келгендері өздерінің жанұясын бір елге қойып, бір елді барып құтқарған ол өте батыл жігіттердің бірі деп ойлаймын. Өйткені мен осы салада өзім құтқарушы болып жұмыс істегеніме 20 жыл болды. Өзім Көкшетау техникалық институтын бітіргенмін. Ол жағынан бізде жабдықтар өте аз, арнайы киімдері, ана орысша айтқанда не соответствует требованиям. Соның жетіспеулігіне қарамастан біздің құтқарушы жігіттеріміз ішімізден барғандар еліміздің басқа елдің ортасында беделін жоғары көтеріп келді. Бұларға айтарымыз сол. Көп деген алғыстарымыз бар. Енді бұл обеспечение, материалдық обеспечение жағына келгенде бізде өте слабый. Бұларды қадағалап, сапасына сай алып, бұларды требования қылып, составлять етіп, неғылатын нақты мамандар жоқ. Бұл Қазақстанда. Салада, зілзала дейміз. Кешегі мұны оңтүстік өңірде болып жатқан су алып кетті бізді. Оны хабарлайтын жүйелер қойылған дейді. Бірақ ешкімге хабарламады. SMS арқылы бар дейді. Ол да келмеді. Бұл жағының өте-өте нашар жабдықтану жағының жоқ. Следует над этим очень хорошо работать. Біз өзі бүгінгі күнде, бүгінгі неде осы саланың ішінде болғаннан кейін менің өз көз қарасым, оны барып келген балдарда көріп жатыр. Біреу болса, бізде қалай, нан бар, пышақ жоқ, пышақ бар, кесетін нәрсе жоқ. Мен ойыңызды бөлейін.
ойыңызды бөлейін. Мына қазақстандық құтқарушылар техниканы Түркиядан алған деген ақпараттар болды. Енді мен ана экскаватор қатысты айтып тұрған жоқпын. Бұл жерде шұңқыр болған кезде олардан камера, эхолот сияқты құралдар алып қолданық деп айттыңыздар, құтқарушылар. Бізде жоқ па өзімізде? Жоқ, ондай болған жоқ. Ондай болған жоқ па? А бізде ондай, мысалы, ондай заттар бар ма бізде? Бар. А бұл осы арнайы топқа кірген мамандардың әрбір бөлімше құтқару жұмыстарын жүргізу үшін керекті құралдар жиынтығымен жабдықталған. Оның ішінде техникалық адамды іздеу үшін арналған техникалық жабдықтар, соны бізбен бірге барған осы республикалық құтқару жасағы, олардың базасында бүкіл керекті техника бізде бар. Эхолот дейсіз ба, это аудио поиск, да, тыңдау, поиск жасайтын, соны тепловизор дейді, соны бәрі бізде бар. Енді мысалы, Серікбай Мырза, мысалы, түрік азаматтарының өзі біздің құтқарушылар туралы жалпы әмбебаптығын айтты. Мысалға, тек қана, яғни, іздеу шарасында ғана емес, өртті де сөндіре алады дейді. Мысалы, тесіп қазып шығарады, бірден, немесе алғашқы медициналық көмекті береді. Мысалы, сіздің өзіңіз, тек медициналық көмекпен ғана айналыстыңыз ба, жоқ сонымен қатар, мысалға, іздестіру шарасына да кірістіңіз ба? Қалай болды сіздің? Біз апаттар медицинасы орталығы болғандықтан, медициналық қызметкерлер тек сол жаңағы объекті дейміз ғой, бізге Қазақстан Республикасына берілген объектілерде өзіміздің медициналық шатырымыз құрылады. Медпункт дейді, осы айтқан кезде. Медициналық қызметкерлер зілзала болған жерге кірмейді. Егер де зардап шегуші науқас адамдар болса, сөз жерге келеді. Бірінші, көмек сөз жерге көрсетеміз, медициналық көмек қажет болса. Неге қатысты, әмбебаптыққа қатысты, қалай етті? Яғни барлық жағынан біздің құтқарушыларымыз, яғни тек, мысалы, кейбір елдерде арнайы бір сала бойынша. Мысалы, біреуі таза камера бойынша жұмыс істеуі мүмкін. Екінші бірі, мысалға, тек тесу бойынша, шығару бойынша, іздестіру жұмыстары бойынша. Яғни мен мысалы, анау, Японияны зерттеп көрдім, Оңтүстік Кореяны да зерттеп көрген кезде, оларда көбінесе мамандары, құтқарушы мамандары бір салаға маманданады, нақты. Біздегі, енді түрік азаматтарының айтуы, біздің мамандар жан жақты деп келеді мысалы. Бұл нені білдіреді? Бізде арнайы маманданудың жоқтығын білдіре ме? Жоқ әлде біздің азаматтарға, яғни барлық тапсырманы бірдей істей беру мүмкіндігінің жоғары екенін көрсетеді ме? Нені көрсетеді осы жерде? Сіз айта аласыз ба сұлтан? Мен ойымша осы... Негізі бірақ бізге мамандану қажеттілігі қажет екенімен келісесіз ғой? Мамандар қажет екендігі. Яғни бір салаға нақты мамандану мысалы. Бір құтқарушы ол әртүрлі жұмыс істеп кетуі емес, яғни бір зат бойынша нақты. Профи болу, кәсіби болу. Түсінікті. Мен ойымша осы Түркия Республикасында біздің мамандар, оларда бір мамандыққа өзіне бір тәжірибесі үлкен, тәжірибесі мол. Бірақ уақыт тығыздығына байланысты, біз анауын істе, мынауын істе, сен ар жаққа бар, мен оны істемеймін деген ондай бізде ой болмады. Біз бәріміз әртүрлі жұмысқа өзімізді салып, өзіміз жұмыс қолымыздан келгенше жұмыс істеді. Ол адам аз или кәсібіміз жетпеу үшін емес, тек қана уақыт тығыздығына адам құтқаруымыз керек. Шешім қабылдау керек. Тез шешім қабылдап, адамға көмек көрсету керек еді. Ол жақсы керемет. Сіз жаңа ерден бұзы, басыңыз шылып қалдыңыз ғой осы пікірді айтқан кезде. Бұған қатысты не ойтасыз? Бұған қатысты ойлағанда бізде енді өзіміздің тарапымызда, біздің мен спасательный отрядта құтқарушы бөлімінде, бізде водолаздар да бар, суға нететін, альпинистер да бар. Біз пожарға да кіреміз, газ, дым, защита деген, соны тапсырамыз. Пожарға да шығаламыз. Мынау Қостанай жақта өрт болған кезде сіздер бар бізде? Біз ол жаққа барған жоқпыз. Мына пожарға жастар бар да ол жаққа. А біз соның бәрін біз меңгере білеміз бәрін. Бізде сабақ. Яғни барлық жан жақты үйрету. Жан жақты үйрету керек. Ол спасатель болғаннан кейін ол жан жақты болу керек деп ойлаймын. Мен бап құтқарушы.
ол любой ситуацияда, например, любой жаққа барсаңда, ол тұрмайды ғой, сен мен мұндаймын, сен анандайсың деп, бәріміз бір жұмыс істеуіміз керек. Енді жаңағы қамтамасыз етуге байланысты, енді жаңа әріптесімізді айтып жатты ғой, өзіңіздің әріптесіңіз Түркістан облысына қосып отырған. Яғни мына киімге қатысты, басқа да заттарға қатысты қаншалықты қамтамасыз етілген? Қамтамасыз етілу нормаға сәйкес, уақытымен, уақыты келгенде, сол уақытымен жаңасын алынады. Яғни бір стандарт бар ма нақты? Жабдықтау нормалары бар ғой. Өрт сөндірушілерін өздерін жабдықтау нормалары, құтқарушылардың өздігін, әскери қызметкерлерін басқа нормалары бар. Біз аламыз ғой. Бізге мемлекет осы орталық атқарушы орган береді. Уақыт келгенде, срок киноски дейді басқаша, келгенде ауыстырылады, беріледі. Ондай жоқ деп, осындай маған берген жоқ деп айтуға береді ғой. Уақыт келгенде ауыстырады, береді. Түсінікті. Сапасын ол басқа сұрақ. Сапасына қатысты бірақ сұрақ бар ма? Жоқ. Сапасын басқа адамдар жауап береді. Жауап береді, іріктейді соны. Сіздердің оған қалай? Көңілдеріңіз тола ма? Біз енді әр киімнің өзі жылына байланысты беріледі өзі. Жазғы киімдер жылына бір рет беріліп тұрады. А қысқы киімдерді ол 3 жылда бір рет беріліп тұратын. 3 жылда бір рет беріліп тұрады. Өзінің жаңағы нелері бар. Уақыты бар. Уақыты бар өзінің қазір. 3 жылда бір рет сіздер қысқы киімді ауыстырасыздар, а? Енді қазір может өзгерген де шығар, мен точно примерно білетінімді айтып отырмын. Жоқ, енді сіз енді білетініңізді айтып тұрсыз ғой, киіп жүрген киіміңізді. Түсінікті, керемет. Бізде енді мына жақта тағы да әріптесіміз келіп тұр, Данияр мырза. 10 жыл бұрын істеп кеттіңіз. Енді бірінші кезекте әріптестеріңіздің ерлігіне қатысты, енді құдай сақтасын, біздің Қазақстан басына бермесін. Бірақ қазақта сөз бар ғой, апат айтып келмейді деп әрқашанда. Қандай баға бересіз? Енді бұлардың барып келген шет мемлекетке ерлігі аса зор. Ол жақта сол 80 мемлекеттің арасында өзіміздің Қазақстанның беделін көрсетіп келді деп ойлаймын. Енді жабдықтары дегенде анау айтқан бірінен асып, бірінен кем болып жатқан жоқ. Орташа деңгейде. Иә, сіздер еркін проблемалар болса да еркін айтыңыздар қазір. Қандай мәселе бар қазір? Осы мысалы біз қаншалықты Қазақстан мысалы төтенше жағдайға дайын? Сіз мысалы өзіңіз айттыңыз жаңа, Султан мырза. Мысалы жаңа сіз айттыңыз, Түркияда таң қалған затыңызды айттыңыз, е? Бірден сондай ұйымдастыру жағы және органдардың бір-бірімен оперативті түрде байланысы, сіздерде ешқандай бір тежелу немесе кімге барам сұрақтар ондай бір пайда болған жоқ. Бірден бір-біріңізді тіпті әрқайсы өзге тілде сөйлессе де бірден түсіндіңіздер, е? Қайда бару керек екен? Бірден команда. Бізде кейбір кезде өзіміздің елімізде тұрып, бір-біріміз бәріміз бір тілде сөйлесек те түсінбей жатамыз мысалы. Проблема неде сіздің ойыңызша? Султан мырза, сіз көріп келдіңіз ғой. Бұл сіздер үшін менің ойымша үлкен тәжірибе. Үлкен тәжірибе ол сөзсіз, бірақ бізде де осындай не байқадыңыз дегенде, не өзгерту керек бізде мысалы? Көп нәрсе өзгерту. Мен түсініп тұрмын, министрліктің өкілі екеніңізді. Бірақ сіз ұсыныс ретінде мысалы не байқадыңыздар? Еркін түрде айта беріңіздер. Мысалы ойларыңыз қызық. Түркия мемлекетіне сәйкес келмейміз әлде де. Жабдық бойынша, жаңа профессионал бойынша. Енді оларда осыған дейін қателеспесем, біраз уақыт бұрын 17 мыңдай адам қайтыс болған, зілзала болған. 99 жылы. Иә, 99 жылы. Сондықтан оларда осыдан кейін олар мүмкін шешім қабылдауы мүмкін, шешім шығару мүмкін. Бірақ біз білеміз, осыдан 100 жылдай бұрын Алматы қаласында да бізде ірі зілзала апаты болған болатын. Сондықтан осы тұрғыдан кейін кезде өзіміздің радио жабдықтар дейді ғой өзі. Иә. Оның өзі дұрыс алмай жатады негізінде сол кездерде. Қазіргі жағдайда енді білмейміз енді. Дұрыс валына дейді ғой енді. Окей, мен мынаны білейінші. Сіздің кезіңізде жалақыңыз қанша болды? Менің кезімде жалақы 80 мың болды. Бөлім басқармасы. Қазір қандай бөлім басқармасының жалақысы қолға алады? Енді осы жаңа жылдан бастап көтерді 70%-ға. Стажға байланысты ғой өзі. Стажға байланысты болғанда. Осындай мысалы. Қанша? Кім айтады? Сіз айтасыз ба? Әркімдікі әртүрлі енді ол жерде.
Нақты біреу бүйтіп деп айта алмайды. Орта немен айтқанда, ол тәжірибеге байланысты. Аха, мысалы, окей, тәжірибемен айтайық. Ол тәжірибе, бірінші тәжірибе, екінші тәжірибе, ол кезде де берілмеген, қазір де берілмейді. Қазір класныйсқа берілді. Қазір класныйс дейді ғой енді орысша. Ол қазір де берілмейді ол. Сен мына стажың осынша істедің, типа, дембіл деген сияқты қып бере ма, енді білмейміз ғой енді. Қазір енді нақты мамандар да жетіспейді. Былайша айтқанда, қаймағы кетті деп айтсаң да болады. Мамандар енді әрқашанда қажет қой енді ол бөлім бастығы, бөлімше бастығы қанша бұл? 200 мыңды алады. Соны осы жылдан бастап, мемлекет басшысымен қолданған 70%-ға жолақысы көтеріледі. Әлі көтерілді ме, әлі көтерілді ма? Көтеріледі январьдан бастап. Январда енді қазір февраль болды ғой, жауатын уақыттар болды ғой. Енді қазір перерасчет істеп береді ғой. Қанша болады сонда? Мен есептеген жоқпын. Білмейді, қолға алған жоқ әлі? Мен есептеген жоқпын. Өсті деді. Негізді... Түсінікті. Айта беріңіз. Айтқанда, айта беріңіз айта. Түсінікті, түсінікті. Енді бұл жерде біз мынаны түсінейік. Негізі құтқарушыларымыздың жалақысы өте жақсы болу керек олардың шынымен де. Олардың материалды жағдайы өте жақсы болу керек. Яғни мәселелері мүмкіндігінше шешіліп тұру керек. Келсесіз ғой, Сұлтан Мырза? Сіз өзіңіз құтқарушы болдыңыз ғой? Иә. Қазіргі таңда осы мемлекет басшысының қолдауымен барлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалақысы көтеріліп жатыр. Жабдықтау бұл жағынан болса, жаңадан келген техника, техникалық жабдықтар алынады ғой. Қазір, допустим, бұрынғы радиостанция болған кезде, қазір спутниковый терминалдар бар. Біз барған кезде бүкіл ноутбук, любой оргтехника жағынан ешқандай қиындық болған жоқ. Спутниковый терминал осы жерден байланыс, WhatsApp болсын, интернет болсын, любой жағынан әрқайсымыз, айтсын балдар, бәріміз жабдықталған болатынбыз. Енді ол шет мемлекет ғой енді. Біз өзіміз, шет мемлекетті ешқандай қатысы жоқ. Өзіміз жабдықтап барғанбыз. Өзіміздікі, өзімізбен бірге алып баратқан. Біз автономный жұмыс. Бір сұрақ, кезгелген зілзала аймағында немесе жалпы апат болған аймақта өз міндеттерін атқарған құтқарушылардың еңбегін бағалау қалай жүргізіледі процесс? Марапатталды ма? Иә, қалай жүргізіледі? Біріншіден... Беделді болған адамдар бар ма деген? Иә, жауап берсін. Бар ғой, бар ғой. Оны қалай жүргізіледі? Біріншіден біздің құтқарушымыз жұмыс істеген ең үлкен бағасы ол құтқарған адамның рахметі. Түсінікті. Ол осы министрліктің тарапынан, осы ақшалай, допустим, премирование дейді ғой, ақшалай. Сосын сөзіміз бөлмеңізші. Ойын тыңдайықшы, ойын тыңдайықшы. Сосын мемлекет басшының тапсырмасы бойынша әрқайсымызға барған адамдарға, қатысқан адамдарға мемлекеттік наградтау деген тапсырма берілді. Осындай сосын бізбен бірге болған волонтер, көмек көрсеткен адамдарға ведомственный марапат беру деген тапсырма бізге берілді. Барлық жағдайдан заңға сәйкес, осы таңға заңнамаға сәйкес, бүкіл марапат жағынан, сыйақы жағынан бәрі сұрақтар орналастырды. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет сіздерге. Мен ойымша, әлде бұл мәселені талқылауымыз керек сияқты. Себебі кәсібилік, сонымен қатар марапаттаудан бөлек жаңа біз айтып отырған проблемалар шешу, тіпті сіз жаңа өзіңіз енді айтпадыңыз, мынау оперативтілік жағынан мысалға да қаншалықты бізде ұйымдастыру жағынан соған қатысты да мәселелер талқылау керек сияқты. Бұған қатысты әрине сұрақтар көп. Енді президенттің арнайы ең бірінші кезекте әсіресе мынау халықтың, жалпы Түркия халқының риза болғаны, жалпы президенттің тапсырмасымен Қазақстанның құтқарушылары бірден баруы. Енді әлемде 100-200-ге жуық мемлекет болатын болса, соның тек 80 елінен келді. Және біздің бірінші қадам жасауымыз, біздің бірінші қадам ретінде бірден көмек қолын созамыз, және қаншама киіз үйлерді жібердік мысалға. Иә, гуманитарлық көмектер, сонымен қатар бірінші күні 1 миллион доллар, одан кейін қаншама бизнесмендер аударып жатты мысалы. Оның барлығы біздің
Енді апат айтып келмейді, ашығын айту керек. Түркиялықтар, түркиялық халық Қазақстан мен басқа да елдердің құтқарушыларына алғыс білдіріп жатты. Мысалы, сіздер шығып бара жатқан кезде мен көрдім аэропортта, мысалы, азаматтардың қол шапалақтап, кәдімгі шынымен рахметтерін айтып шығарып салғаны, ол шынымен де біздің бауырлас елімізге деген жанашудың бір түрін білдіреді. Енді құтқарушының дулығасында үйлердің астынан адамдарды іздестіру және құтқару үшін құтқарушылар жіберген елдердің туы бейнеленген, иә? Ол да бір өзінің алғыс тізімінде Қазақстанның да туы бар. Ол да біз үшін ерекше бір әсер берді, шын айту керек, сіздерге алғысымызды білдіреміз. Және тек қана сәттілік тілейміз. Ең бірінші кезекте министрлік мәселені шешіп, қаншама сұрақтар пайда болып жатыр, сол мәселені шешіп, содан кейін біз тақырыпты қайтан талқыласақ болады деген сенімдемін. Аман болайық, енді келесі кездескенше сау болыңыздар.